Астанада ер адам өртеніп жатқан пәтердің терезесінен ішке кіріп 15 жасар қызды құтқарып қалды. Оның бұл ерлігін куәгерлер видеоға түсіріп алған. Роликтен жігіттің қорғаныш құралдарынсыз балкон арқылы өртенген пәтердің терезесінен кіргені анық көрінеді. Қызыл жалын 10-шы қабатта тұтанған. Салдарынан жиһаздар мен өзге дүниелер түгел өртеніп кетті. Абырой болғанда адамдар дін аман. Ал дер кезінде батыл қимылдаған ер азамат өрт сөндіру бөлімінің аға инженері Серік Рахымжанов болып шықты.